енді ретімен алдағы оқу жылынан бастап сингапурға қазақстандық зерттеушілер көптеп жіберіле бастайды олар өркенет биігінен көрінген озық елде инфрақұрылым көлік логистика су ресурстары салаларындағы білімдерін жетілдіреді президент қасым жомарт тоқаевтың сингапурға жасаған мемлекеттік сапарының екінші күні ректорлар форумы өтіп ғылым білім саласында бірнеше келісімге қол қойылды әрі мемлекет басшысы дәріс оқып маңызды мәлімдемелер жасады сингапур лекциясы бұл осы арал мемлекетте 1980 жылдардан бері ұйымдастырылып келе жатқан дәріс оны сингапурлық саясаткерлер дипломаттар мен жасқалымдар үшін президенттер әлемдік деңгейдегі саясаткерлер оқиды бүгін сол сингапур лекциясын 46-шы болып президент қасым Жомарты тоқаев оқыды біз жалпы ішкі өнім мөлшерін екі жылға қарай екі есе яғни төрт миллиард долларға дейін жеткізуге ниеттіміз осы асқақ мақсатқа жету үшін біз білім мен инновацияға негізделген заманауи экономиканың іргесін қалап жыл сайын алты пайыз өсімді қамтамасыз етуге тиіспіз біз сингапур сияқты бизнес қаржы дарындылар мен инновация шоғырланатын сенімді орталыққа айналуға ұмтыламыз қазақстан және орта державалардың рөлі қауіпсіздікті тұрақтылық пен орнықты дамуды үлгерлету атты дәрісте президент геосаяси ахуалдың ұшығып, жаһандық қауіпсіздікке қауіп төніп тұрғанын айтты державалар арасындағы сенімсіздік текетірес өдеп барат, қырғи ғабақ соғыстан кейін орнаған бейбітшілік несібесі түгесілуге жақын деді сондықтан тұрақтылықты татулықты сақтау сингапурды күш біріктіруге шақырды экстремизм терроризм кибернетика ғарыш жасанды интеллект климаттың өзгеруі жаппай миграция және эпидемия туындатқан түйткілдер жаһандық қауіпсіздіктің жағдайын одан сайын ушықтыра түсті алайда астана мен сингапур дамып келе жатқан орта державалар ретінде мұндай бөліну мен жіктелуге көз жұмып қарай алмайды қауіп қатер өте зор егер шара қабылдамаса тағы бір қырғи қабақ соғыс зобалаңына тап келуіміз әбден мүмкін қасым жомарт тоқаевтың бұлай деуі бекер емес былтыр әлем елдерінің әскери салаға жұмсаған шығындары екі триллион доллардан асып кеткен бұл рекордтық көрсеткіш бұдан бөлек дәрісте президент қазақстанның саяси ұстанымына қатысты пікір білдірді қазақстанның заңды құқықтары мен мақсатын қорғау ісінде тартынып қалмаймыз еліміздің басты мүддесін құрбан етуге ешқашан жол бермейміз кейде біздің ұстанымымызға күмәнмен қарайды бейтараптығымыз үшін сынайды бірақ мұны өз көзқарасы сенімі жоқ деп қабылдамаған жөн керісінше оны қақтығыспен пен мәжбүрліктің орнына саналы түрде дипломатия мен диалогты таңдау деп түсінген абзал бір сағатқа созылған дәрісті сингапурдың саясаткерлерінен бастап студенттеріне дейін тыңдады Менің байқағаным президенттеріңіз елді дамыту жағын үнемі ойлап жүреді жас кезінен ел үшін қызмет етті қасым жомарт тоқаевтың қазақстан мен сингапурды жақындату жолында ойлағаны көп бүгін соның бәрін өз аузынан естідім меніңше бұл ойлар жүзеге асатын күн алыс емес президенттеріңіздің дәрісін қызығушылықпен тыңдадым оны өте ақылды парасатты деп ойлаймын қазақстан жайлы оның аймақтағы рөлі жайлы да көп мағлұмат алдым сингапур ғылым мен білімнің қаласы өркениетті елден үйренеріміз көп әсіресе кадр даярлау тәжірибесі қажет ақ сондықтан сапар аясында лекциядан бөлек ректорлар форумы ұйымдастырылды сингапурдың оқу жүйесін жетік білу үшін жиырмаға жуық ректор проректор осында келді сингапурда өкінішке орай бізде жоғары оқу орындарыменен ғылым саласындағы байланыс көңілден шығатындай болған жоқ міне осы мемлекет басшысы сапарының аясында осы мәселеге үлкен көңіл енді бөлінетін шығар деген ойдамыз иә көңіл бөлінді форумға президент те қатысып кейін үш маңызды құжат бекітілді оған сай енді сингапурға болашақ бағдарламасы арқылы көбірек студенттер келет. әрі су саласына қажетті мамандарды оқытып қана қоймай қазақстанда институт ашуға атсалысады education әлі де көптеген қазақстандық студент сіздердің қажа белдеріңізде тәжірибе алмасу білім алу мүмкіндігіне ие боларына сенімдімін жыл сайын біз зерттеу жұмыстарын жүргізуге 500 стипендия бөлеміз сингапурға келетін қазақстандық ғалымдар санының көбейе түскенін қалаймыз білім мен ғылым прогресс пен инновацияның негізі осы салаларға көңіл бөле отырып біз еліміздің болашағына инвестиция саламыз сингапур су қауіпсіздігі суды тазарту су технологияларды, су ресурстарын басқару салаларында дүние жүзінде алғашқы қатарларда Сонықтан осы тәжірибені зерттеуші тәжірибені технологияларды енді қазақстанға келетін боламыз қазақстанда қазір президенттің жарлығымен жаңа университет құрылмақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация институты сапар соңында мемлекет басшысы сингапурдың үшінші премьер министрі аға министрі ли сянь лунмен кездесті тараптар сауда экономика инвестиция қаржы көлік логистика және гуманитарлық салалардағы серіктестікті арттыру жайын талқылады ли сянь лунның айтуынша сингапур қазақстанмен стратегиялық әріптестікті одан әрі жалғастыруға ниетті осылайша президент қасым жомарт тоқаевтың сингапурға жасаған мемлекеттік сапары тәмәм табысты келісімдер мен уағдыластықтар аз емес басайығы аяғы жиырмаға құжатқа қол қойылды ендігі міндет соларды жүзеге асыру сарапшылар бұл екел арасында ған ғана емес қазақстан мен оңтүстік шығыс азия елдері арасындағы ғықпалдастықты да арттыра түседі дейді көмегімен сингапур